ресей әскері украинаның луганск облысындағы северо донецк және лисичанск қалалары маңында бірнеше елді мекенді басып алды ал харьков облысында 15 бейбіт тұрғын қаза тапқан бұл аймақ бірнеше аптадан бері тыныш еді сонымен қатар ресей қорғаныс министрлігі одесса порты маңында әуе базасына соққы берген хабарлады мәскеу қазір луганск және донецк облыстары кіретін Донбас аймағын толықтай алуға әрекет жасап жатыр ал украина өз территорияларын қайтару үшін батыстан мол қару жарақ сұрап отыр украина бейсенбі күні еуроодаққа мүшелікке ресми түрді кандидат атануы мүмкін одаққа енетін 27 елдердің лидер, лидерлері бұл туралы шешімге брюссельде өтетін саммитте қол қояды деген болжам бар Үміткөрілік мәртебесі молдоваға да берілет, ал грузия саяси тығырықтан шыққандағана мұндай статусқа е болуы ықтимал